Былтыр 11 айда мемлекеттік бюджет түсімдері бір жыл бұрынғымен салыстырғанда 20% өскен, ал шығындар 24% көбейіпті. Бұл қаржы министрлігі ұсынған ресми дерек. Мамандар үкімет көрпесіне қарай көсілмесе, Қазақстан дағдарысқа орыну мүмкін екен айтады. Ол үшін не істеу керек? Қазақстан экономикасына төнген қауіп бар ма? Әріптесім Серік Селеубайұлы зерттеп берді. Ол деген жақсы, бір қалыпты дәстүр. Ұлттық экономика министрінің дәстүрге балап отырғаны бюджет тапшылығы. Былтыр біздегі дефицит 2,16% болды. Оның айтуынша бұл қалыпты жағдай, тіпті пайдалы деуге болады екен. Почему дефицит важен, да? Тапшылықтың маңызы қандай? Оны жабу үшін қаржы министрлігі мемлекеттік бағалы қағаздарды шығарады. Бұл қор нарығын дамытуға көмектеседі. Яғни азаматтар белсенді түрде қаражатын салып табыс табады деген сөз. Жалпы бюджет тапшылығы аса өткір мәселе деп ойламаймын. Себебі оның нақты көлемі емес, жалпы ішкі өнімге шаққандағы үлесі маңызды. Бұл тұрғыда ешқандай заңдылық бұзылған жоқ. Жағдай қалыпты. Министр айтып отырған облигацияларды өтеу мерзімі 1 жылдан 15 жылға дейін болуы мүмкін. Былтыр 11 айда бұл қарыздарды қайтаруға 1,8 триллион теңге жұмсалған. Бұл 1 жыл бұрынғыдан 41% көп. Әртүрлі валютада шығарылады. Бірақ біз мынау валюталық тәуекелдерді ескеріп, негізінен ішкі нарықта шығарамыз. Ішкі нарықта негізінен сатып алушылар бұл екінші деңгейдегі банктер, сосын жинақтаушы қорлар, әртүрлі бізде қорлар бар, солардың қаражаттары. Сосын ол бізге жаңағы жалпы бюджеттің тапшылығын қаржыландыруға, әлеуметтік мәселелерді шешуге де және басқа да мемлекеттік міндеттемелерді орындауға толық мүмкіндік береді. Бюджет шығындарының басым бөлігі білім саласында. Мұнда 5 триллион теңгеден астам қаражат кеткен. Бұл 1 жыл бұрынғыдан 27% көп. Одан кейін орында 5 миллиардқа жуық жұмсалған әлеуметтік сала, өсім 17%. Үштікті 2 миллиардтан астам ақшамен денсаулық сақтау саласы түйіндеп отыр. Мұндағы шығында 10%-дан астам көбейген. Қаржы сарапшысы Айбар Олжай бұлай кете берсе, мемлекет сазға отыру мүмкін дейді. Үкімет өзінің жағы ұлттық қордан ұлғи трансферт ала беру, барлық шығындарды осы арқылы қаржыландыру, ішкі қарыздарды көбейту, осы принципті жалғастырып кет, бұл біздегі бюджеттік кризистің алғы шарттарын белгілі бір алғашқы белгілеріне әкеліп жатыр. Қазір Пакистанды өзіңіз көрсеңіздер, қарыздық бюджеттік кризис, дефолт, өйткені алдындағы өз міндеттемелерді немен жабарын білмейді, бюджеттің дефициті үлкен. Ол да кезінде мемлекеттік шығыстарды белгілі бір дәрежеде жаңағы нетпей, қадағаламай, ұстамай көбейтіп жүрген арқасы. Бюджет шығынын азайту керегі парламентте де жиі айтылып жүр. Сенат төрағасы биыл бұл мәселеге шындап кірісеміз деп өде берді. Бюджеттің дефициті немене көрседі? Өйткені шығындар көп. Шығындар көбейген сайын оны егер кіріс болмаса оны қалай жабады? Қарыз алады, солай ғой енді, ол үйдегі жағдай сияқты ғой енді, әр отбасында болатын жағдайлар. Бірақ сол жерде енді мына бюджеттің шығыс жағын азайту үлкен мәселе. Енді осы мәселені біз көтереміз. Ол үшін депутаттар үкіметтің былтырғы бюджеттің орындалу туралы есебін күтпек. Сол кезде әр тиынның қайда жұмсалғанын зерттеп, қарыздарды қысқарту туралы ұсыныстар дайындаймыз деп отыр. Ал мәжілістегі экономикалық реформа және өңірлік даму комитетінің өкілі Анас Баққожаев бар мәселе қолданыстағы заңдардың осалдығынан деген пікірде. Бюджет барысында бағаны белгілеген кезде біз білеміз, мемлекеттік органдар 2-3 жерден бағаны алады да, осы бағаның төңірегінде бюджетке салат шығындарды. Жақсы салсын. Бірақ енді мемлекеттік сатып алу келеді ғой кезеңі. Енді осы ақшаны жұмсау керек. Сол кезде осы мемлекеттік сатып алу заңының олқылықтарынан сол ақша қалай келді, сол ақша солай кетеді. Соның кесірінен нарықтағыдан бірнешесі қымбат бағадағы тендерлер жарияланып жатады дейді депутат. Ал қоғам белсенділері мемлекет шығындарын қадағалауды күшейту керек деген пікірде. Бұл бақылау жоқтығының себебі. Өйткені бізде жұмысты атқарған, жұмыс нәтижесін атқару, басқару жүйесі жоқ. Бізде игеру мәселесі бар, акт алып келеді, актқа қол қояды, болды. Акттың ішінде не бар, не көрсетілген екендігін ол белгісіз. Ол осындай мәселелерді екі жолмен реттеуге болады. Бірінші ол қағидалар. Қағидаларды өзгертіп. Ал екінші жолы техникалық талаптарды нақты көрсету, сонда халық қазынасын талан-таражға салу қиындайды дейді ол. Серік Селеубайұлы, Асқар Әйткенов, Атамекен Бизнес.